Кто в 20 лет сама себе отрезает волосы? Только я. Сәлем, менің қымбатты көрермендерім, қайырлы күн. Сіздермен бүгін Айжан. Мен бүгін 22-ші сәуірге дейін менде конкурс жүрген болатын. Кеше соңғы күн. Бүгін сол конкурстың нәтижелерін айтамын. Видеомды соңына дейін көріңіздер, ол кезде барлығын айтам. Ал қазір мен сіздермен медицина университетінің студентінің сумкасында не бар? Жаңа сабақтан келдім, іштеңе ішінен ақтарып, іштеңе алған жоқпын, сондықтан сіздермен бүгін соның барлығымен айтайын. П.С. айтып кетейін, мына жерде менде байқасаңыздар, балапан шаштарым қызық өсіп жатыр. Себебі я просто взяла для эксперимента и 20 жасымда мына жерімді кесіп өсіп жатқанын күтіп жатырмын, сондықтан онша мән бермеңіздер, бірақ көзге қатты түсіп тұр, но қайтем енді осылай жүрмін. Менде универге мен осындай рюкзакты алып жүрем. Мына рюкзакты мен Accessorize Moonsoon содан алған едім. Себебі менде білмеймін, кішкентай сумкаға тіпті сыймайды. Бірінші бұл, бізде Астанада бүгін жылы болды, сондықтан мен шапка, шарфтарымның барлығын ішіне салып тастадым. Бірінші қазір менде мына жерде кошелек. Куда без кошелька, да? Зарядкасыз мен ешқайда шыға алмаймын, шын айтайын. Керемет, егер де керек десеңіздер, іздеп жүрсеңіздер, бағасы да жақсы, және де ұзаққа тұратын. Мысалы, мен мынаны nemo.kz деп аталатын сайттан заказ берген болатын. Бұл ешқандай реклама емес, мен өзім айтып жатырмын, өзім содан алдым. Себебі несі күшті? Мен сол күнге заказ бердім, сол күні маған тегін осыны алып кеп тастаған болады. Екінші аяқ киімім. Себебі бізде қазір больницаларға барып жүрміз. Менде сабақтарым циклмен өтеді. 4 күн бір сабақ, 2 күнмен солай сөйтіп бір жұмада 2-3 сабақтардан осылай тез өтіп жатырмыз. Мысалы, қазір менде фтизиатрия, біз туб диспансерде, яғни туберкулез жайлы сабақ болып жатыр. Қызық сабақ, бірақ оқитын жеріміз өте алыста, қаланың шетінде. Оған жету үшін маған 1,5 сағат керек. Автобуспен барсам, 4 немесе 3 автобустан бір автобусқа секіріп жүру керек. Сондықтан шын айтайын, қиын. Балшық, кабинетте отырамыз, терезеге қарасаңыз, бір айдала, ешкім жоқ, бір степ кәдімгідей, сондай жақта оқып жатырмыз. Сосын бізді больницаға кіргізбейді екінші аяқ киім болмаса. Халат менде. Халатсызда ешқайда кіргізбейді. Кітапым менің фтизиатрия деген міне. Туберкулез жайлы көп мағлұмат білдім, шыны керек. Білмегенім көп екен. Мысалға, бүгін қызықты информация не алдым сіздермен бөлісейін да. Туберкулез ауруы негізінен адамдарға воздушный капельный ауа немесе сілекей арқылы таралады. Сондықтан сіздерге айтатын, көшеде көресіздер ғой, неге көшеде түкіруге болмайды. Бүйтіп қарасаң, әдепке жатпайды деп ерсі көрінеді да, біреу далаға түкіріп жатқаны. Тек қана бұл ерсі көргенімен, егер ол кісі ауру болса, мысалға әртүрлі бір жұқпалы аурулармен, мысалға туберкулезді алайық та, туберкулезбен ауырады, ол алады да түкіреді далаға. Ол күннің астында бұл су сияқты ғой, енді одан кейін ол буланып ауаға көтеріледі, и сол жерден өтіп бара жатқан адам сонымен демалса, бұл инфекция да. Сондықтан қараңыздар, бұл сіз тек қана өзіңізге ғана жауапты емессіз, бұл сіздер қоршаған ортаға да қалған адамдардың да әдепке де тіптен жатпайды, мысалға жат көрінеді да. Мысалы, далада кетіп бара жатсың, әдемі бір ер жігіт тұрады да қақырып, бір тротуардың балалар тұрған жерге ойлайсың, come on, ребята, вы что деп да. Сосын тағы да не айттық фтизиатрия туралы. Негізі барлық аурулар стресстен болады. Сондықтан дұрыстап тамақ жеңіздер, өзіңіздің ағзаңызға, денеңізге, дене шынықтырумен дұрыстап айналыса бастаңыз. Мен өз басым, давайте бәріміз бірге да бастайық өзіміз дұрыстап тамақтануды. Мысалы, мен сондай бір видеолар ойлап жатырмын. Мен жақында осындай доп алдым, мына жерде көріп тұрсаңыздар қазір. Міне осындай доп.
гимнастикаға арналған. Негізі егер де біреуге подарок немесе бірдеңке іздеп жүрсеңіз осындай подарок беруіңізге болады, немесе өзіңізге сатып алыңыздар. Күшті негізінен бұны әртүрлі жаттығулар жасай аласыздар. Мен туралы бір факт, мен жек көрем шашымның жіберіп тұрған. Мен тек қана видеоға ғана шашым жіберіп көрдім, бірақ бұл это вообще не мое, я не могу. Мен либо өрем шашымды, либо хвостик деді осындай сөйтіп істеймін. Шашымды мен білсеңіздер ешқашан анда-санда немесе бір жиын той болса шашымды бұйралауға болады, бірақ жіберу это не мое. Тіпті Астанадағы кейбір қыздарға таң қалам, қалай шаштарын жіберіп жүреді. Окей, ладно, мен что-то отвлеклась. Так, здесь у меня бұл жерде менде не тамағым. Бізде тубдиспансерде мүлде буфет, ештеңе жоқ, асхана жоқ, сондықтан тамақтың барлығын өзімізбен алып жүреміз. Қызық жайт, бізде даже не жоқ, микроволновка, тамақ аламыз, сосын аламыз да оны батарейдің үстіне қоямыз. Сағат 8-де сабақ басталса, 11-ге дейін бізде сабақ болады, 11-ден 12-ге дейін обед, соған дейін батарейдің үстінде тұрады. Әйтеуір жылса жылайды, жыламайса сөйтіп жібересің. Вот, сосын тамақ жегенде өзіммен бірге менде әрқашан менің приборларым, мысалы мен алдында айтқан едім, конкурста сіздерге де осындай алдым. Күшті бір жуып жеп өзіңіздің жеке ешкімнен сұрамайсың, жеке өзіңнің гигиенаң деген сияқты. Капля для линз. Білмесеңіздер, мен линза тағам. Сол туралы айт десеңіздер де айталам. Менде опыт тоже неше жыл. 11, бірінші курс, екінші курс, үшінші курс, 5 жыл мен линза тағам. 10-шы класстан бастап мен линза таға бастадым. Оған дейін очкимен жүрдім. Негізі бірақ үйде мен очки. Қазір енді конкурстың нәтижесін бірге қараймыз. Мен қазір барлығын оқып шықтым. Барлығыңызға үлкен рахмет. Қазір мен сіздермен бірге қарайын. YouTube-қа кірем. Маған көбіңіз жаздыңыздар, ұмыт кетті деп ойладыңыздар. Жоқ, мен ештеңе ұмытпаймын. Бұл мен бірінші конкурсы, қалай ұмытып кетсем өзімнің де конкурсымды. Сонымен, ал қазір давайте қарайық. Басын айналдыра берейін. Жеңімпаз бізде Аида. Ой, ұзақ жазыпты. Аида деген қыз. Вау. Сатыбалдина Айст. Сатыбалдина Айст. Қазір инстаграмынан қарайын. Офигеть. Бүгін осы қыз маған жазған болатын, конкурстың нәтижесі бар ма деп. Вау, какое совпадение. Вау, я в шоке. Окей, сонымен біздің жеңімпазымыз Сатыбалдина Аида деп ойлап тұрмын. Аида. Рахмет, Аида, менің конкурсыма қатысқаныңа. Мен қазір саған инстаграм парақшаңды көрдім. Саған қазір жазам, біраздан кейін осы сыйлықтардың барлығын қайда жіберу керек екендігін айтам. Вау, я в шоке. Айтып тұрмын ғой, жаңа ғана келе жатқанда маған сообщение келді. Айжан, видео конкурсын ұмытып кеткен жоқсың ба? Я такая, біреу қарап жатыр екен. Рахмет екен. Сол қыз жеңімпаз аталып кетті. Өздеріңіз көрдіңіз, мен барлығын ондай алдын ала ештеңе істеген жоқпын. Мен қолмен айналдырып барлығын іздедім. Рахмет екен баршаңызға. Менде ондай конкурстар болады, маған өзіме қатты ұнап қалды. Ондай сіздердің ойларыңызды білуге. Сонымен мен инстаграмда шынына керек, мен инстаграмнан что-то вообще кетіп қалдым. Бастау керек негізі. Дұрыстап бастау керек. Мен бұрында ұзақ жүргіздім, инста парақшам менде болды. Бірақ та мен оны басқа адамға, менің әпкеме бере салдым. О да өзінің бір жаңа бизнес ашылып жатыр. Сондықтан менде ол кезде бір 8 мыңдай ма біраз адам болды. Бірақ мен әпкеме біраз керек болғандықтан өзім жаңасын ашып, бұрынғы инстаграм парақшамды әпкеме бердім. Сондықтан, егер де сіздерге фотосессия керек болса, төменде мен өзім мына жерде әпкемнің ссылкасын жазам, ол маған күшті фотолар түсіреді, вы не пожалеете. Деп реклама қосып жібереміз. Сонымен достар, болды, осының барлығы Сатыбалдина Аидаға беріледі. Аида, рахмет, әлі сөйлесеміз сенімен бірге. Қазір жақын арада
осы видеома лайк басып, төменде комментарийда қандай затсыз сіз ешқайда бармайсыз, яғни сөмкеңізде сіздермен бірге әрқашан не бар, соны жазыңыздар, барлығын оқып шығам. Сіздермен бірге болған Айжан. Жарқын күндерде жүздескенше өздеріңіздің денсаулықтарыңызға қараңыздар, өздеріңізге қараңыздар. Мен сіздермен біргемін. Бірдеңке сұрақ па, менімен сөйлескіңдеріңіз келетін бірдеңкелеріңіз болса, айтып төменде жаза беріңіздер. Пообщаемся там. Пока!